Ва, братан, боксқа қатысасың ба не? Раз, два үйреніп аласың ғой, блядь. Кән. Тұрсың. Раз, два. Қайтып күтіп аласың? Кәдімгі. Раз, два. Қош келдіңіздер, келіңіздер, жүріңіздер. Или тренермен дайындалу керек па? Е, ба, бағаш братан келді. Нас, төбе қалай жатыр? Е, братан, тағы төбелескенсің ба? Күніге төбелес қой, блядь, біздікі. Кеше боулинг жақта толпа балалармен қырылдық қой. Сөйтіп төбелес не болды? Нормально болып бітті ол. Артынан боулинг ойнадық. Сөйтсек оны теппей деген ғой. Мынау баспен ұрды. Бас қалай, нормально ма? Ничего, ничего. Қолға не болған? Қол бинт қой бұл әшейін. Для прикол ғой. Ана біздің бала шакал ұқсап жалып кеткенсіңдер. Ей, өзі ғой раз-на-раз деген. Раз-на-раз ұстадың ба сен? Иә да. Төбелеспейсің мен? Мен братан төбелессем, адаммен төбелесем дедім ғой, шакалмен емес. Мыналар кәдімгі шакал алып келді ғой. Тістеп алды, қауып алды ғой мені. Жыламай. Намыстанып тұрмын да, брат. Не істейсің енді намыстансың? Ертең итімді алып келемін, сонымен төбелестіресіңдер ана шакалдарың. Біздің не жоқ та. Сенің жынды класстастарың. Ей, не тағып алғансыңдар? VR очки бар ғой, VR очки. Сенікі VR ма не? Иә. Менікі шаңғының ғой ше. Бәсе бүйтем шықпайды. Білші. Е, ба! Е, ешнәрсе жоқ. Медиат, тақтаны сүрт. Болды ағай. Борап келші бар. Болды ағай, қазір алып келемін. Мусор төгіп келші бар. Болды ағай, қазір. Босай, черт. Чертыңыз артық болды ағай енді. Е, жап аузын, мал. Осы классқа асырап алған сияқтысың мен. Айдана. Жүрсек күресейік та. Ей! Асқар, читай. Народ не может быть... Ей, кіріп кетсең кітапқа. Оқшы өзің. Народ не может быть... Е, мына тартады екен. Осы кезде болып қалмаса екен. Именно осындай моментте болып қалмаса екен. Сыныптасын 3-ші сезонын түсірейін деп жатырмыз. Жігіттердің барлығы жиналып жатыр. Және де барлығының сұрағы Аза қайда деген сұрақ. Аза, қазір қайдасың? Жаңында тұрмын ғой. Осы видеоға лайк басыңыздар. Саунадағы қызықтар. Брат, пихта бере саласың ба? Пихта. Брат, сүлгі бере салшы өтініш, е? Брат, жапырақ бере саласың ба? Арқа ұрап. Болмаса өзің бара салайын, өзің бара салайын. Жеге бассейнге түспей тұрып, душқа түсіп алыңдаршы бірінші. Че там, брат? Брат, жа орыс қыздар не қылдың? Ай, қазір. Орыс қыздар ма, е? Е, орыс қыздар ғой. Жеге, шыдайын дейтіндер ғана кірсін, аны жабам, ашпаймын бірақ. 15-20 минуттан кейін бірақ шығасыңдар. Кірмейсіңдер ғой, бол. Осы жерде Макстармен билейміз бір рет. Мына жерде PlayStation бар ғой, Мына жағында, иә? Иә, бар ма? Бар, бар, бар. Осы жер ғой, ана төбелес болып кететін жер ғой. Бар, бар. Басына бутылка кигізетін ше, сол история осы жерде болған ғой. Пиволарды мұздай қылып бересің ба, қарындас? Е, қыздарды да кіргізе берсеңдерші бері қарай. Алло, қайтамын қазір, қайтамын ғой. Арқаңнан суық өтіп кеткен дейді да, ана веникпен ұру керек деп жатыр балдар. Өздері ұрып беретін балдар бар екен ар жақта. Балдар ұрап. Тамаққа дейін бір кіріп шығамыз ғой барға. Ей, жоқ, кіре берші өзің, че-то жүрегім бір сұмдық болып тұр досым. Ой, слабыйсыңдар ғой. А, братан, А? жаңа Макстікін көрдің бе? Жылқы ғой анау. Ұялып қалдым, братан, мен. Кішкентай бала ұқсап қалыпты ғой сонда. Әпші? Әпші? О, әпші. Мейрамыңызбен. Бүгін сіздердің мейрамдарыңыз. Біз ішеміз. Соны тойлаймыз. Сіздердің құрметтеріңіз үшін, сіздердің аттарыңыз үшін. Десе, ақ қойдым ғой мен бірақ, а? Сенің таксист роднойың. Ей, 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 ей! Қашсай! Не болды? Не болды? Ә, қашмай апты да, жолда жүріпті да. Қашмай ма? Кетті ма? Інім, А? а, горилланың сыртынан мынандай семечкі-мемечкі мусорларыңды алып кет өзіңмен. Горилла новый ғой аға. Новый ма? Өзім жинап аламын, бар, жақсы. Базар, үш адам базар. Базар несі, бұл Яндекс қой, кеттік аға. Енді, інім, өзіміздің ауылдың баласысың ғой, бір кішкене ақша істеп алып. Бол ауылдікі емеспін. Мен қазақтың баласы шығарсың енді. Қазақ емес, бүйтесің. Мен інімсің ғой енді. Інің емес, мен сен үлкенмін. Жүр онда, отыр. Ағай қанша болды? 1430 болды қарындасым айналайын. 2000 теңге мен саған қазір берем. 570 теңге берем. 570 теңге берем. Түнгі сағат 11 жаңа. Үйіне жетіп қалдық, ауылдың шеті екен, тас қараңғы. Ағай, ақшам жоқ дейді бір кезде маған. Ой, қарындас, оны ертерек айтпайсың ба, қалай болады екен десем, жаңағыда келісейік та деп неғып отырады. Ой, енді келіскенде деп, жаймен бүйтіп арт жаққа неғып ақшасын төледі, бірақ кейін аударды ғой Каспий. Кешіріңіз, аға. Let's go.